укрепление мира, которое здесь происходит, стабильности, это все-таки, конечно, ответственность государства. Мы со своей стороны, со стороны Организации Объединенных Наций, соответствующих ее подразделений, будем оказывать национальным нашим партнерам всю необходимую поддержку в этом плане. Тыныштық деген бұл намекен өздің жақшыланышы да, мен ошанты түшінемін да. Тыныштық дегенді бірге оқыған, бірге олып, жақшы ойнаған, жақшы болған. Тыныштық бұл дост болыш, ақыл яшаш. Тыныштық дегенді мекеннің жақшылығы, ынтымақтылығы жаңа біріккендігін деп түсінемін. Қырғыз класс, өзбек класс. Біз жақсы оқимыз. Құтты оқырмандар, құтманды өкіліңіздер менен. Бүгін күн суық, себебі берекелі күз екінші айға өтіп жатпайды. Бірақ достар, сіздер қапаланбағыла, себебі жалпы радиосы 20 минут сіздер менен болмақшы. Радио Үзел, біздің өзі негізі мектепте 8 ұлыттың өкілдері оқышады. Ошол ұлыттар арасында достықты, тыныштықты, ынтымақты орнатудағы ең жақсы қаражат қатары пайдаланып отырмыз. Бізге бұл мектебімізге шүйен есік ұчылышы бізге Россия әмкетті ордан болды. Фрэнчкен үзбейс! Бош жаштарын бару шерде, біз дағы сауақтан шығып шерге келіп тұрауыз. Өзімі жаққан бір кесіп тауып кетімді бұл жерденші. Шул кесіп бойынша өзімі үйбілімді бақсам, елі жеріме қызмат қылсам деп ойлайым. Мен өзімдің опытымды ашықтым біріншіден, екіншіден. Ушул өзүм бир кесипке ээ болуп калдым деп эсептейм. Азыр эми мына продуктылардан жардам берип атат. Ун, майларды берип атат. Буга биз өтө разыбыз, ыраазычылыгыбызды билдиребиз аялдардын атынан. Башка немелерден келген аялдар менен жакшы пикир алышуулар болду. Биз билбегенде олордон билип, жашылчалар боюнча, дары нерселер боюнча, ушулар боюнча көп пикир алышуулар болуп, билбегенде алардан билдик. Алты айнек, төрт эшик берди. Биз эң чоң пашмондо айтканда жарым али күнү өзү булар көтөрүп, буларга биз чоң рахматыбызды айтабыз. Гертен ушу ынтымакта болгонбуз, азыр деле ушу ынтымак. Биздин атабыз менен булардын аталары дос болгон. Биз балдар менен дос болгонбуз. Эми биздин балдарыбыз балдар менен дос болуп атабыз. Ар бир элдер ушу мынашыны эгип, канча жазы менен иштеп, кыйналып, ушу иштерди кылып анан мынашы эми ушуну барыгы эмесин көрөт алмай калып калды, ушу иштек иштерин, мээнеттин түшүмүн көрөт алмай калып калды. Жерден сүрөт тартканды, сүрөт тартканды, анан кийин неме эмгектен куралдарын жасаганды үйрөнөм. Биздин жерибизде тынччылык, ынтымакчылык болсун деп. Эч качан уруш талаш болбосун. Бештин дарындай, берметтин өңүндөй. Берекелүү жери Кыргызстаным, ата мекеним, ардактуу жерим. Кырымдардан сени ырдап келемин, мекеним менин
Кымбатым жерим, бүгүн сени сактап келемин. Ата мекеним, ардактуу жерим, кылымдарга сени ырдап келемин. Мекеним менен